сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Бүгінгі дәріс тақырыбы бұл өнердегі тип мәселесі, типтендіру. Әдебиеттегі тип мәселесі дәріс сұрақтары бойынша. Типтендіру ерекшеліктері, образ тип жасау тәсілдері, классикалық әдеби типтер деген төрт мәселе бойынша қарастырамыз. Жалпы тип деген не дегенге келетін болсақ, типтендіру дегеніміз не деген болса, бұл яғни көркем жинақтау дегенді білдіреді. Бұл типтендіру өнердің заңдылығы өте маңызды ролі ойнайтын дүние. Яғни типтендіру деген суреткердің, қаламгердің іш жүзінде өмір шындығын өз дүниетаным тұрғысынан белгілі бір уақыт пен кеңістікке, әлеуметтік орта мен дәуірге сай талғап тануы және сол талғап таныған дүниесін таңдап іріктеуі және жинақтауы болып табылады. Яғни өзі зерттеген, өзі қарап таныған және өзі іріктеп жинақтап алған дүниені көркем бейнеге айналдыру, тұлғаландыру, дараландыру болып табылады. Яғни типтендіру өнерде, әдебиетте өте үлкен маңызды рөл атқаратын процесс. Өйткені кез келген өмір құбылысы, кез келген көркемдік шындыққа айналған кезде оның жағы белгілі бір жинақтау арқылы жүзеге асатыны анық. Өйткені өмір, бұл күрделі ұғым, өмірдің құбылысын белгілі бір бағытта жүзеге асыруда осы типтендіру арқылы қолданады екенбіз. Типтендіру жалпы екі бағытта іске асырылады. Біріншісі, шығармаға қажет өмір материалдарын жинақтау, іріктеп алу, оны шығарманың мақсат міндетіне сай іске асыру болып табылады. Яғни бұл бірінші бағытта өмір материалдарын жинақтап, сұрыптап, іріктеп шығару. Ал екіншісі көркем бейне сомдау, яғни образ сомдауда оның характерін даралау процесінде белгілі бір прототипті. Прототип дегеніміз өмірде бар бейне, шындық бейне, сол бейнені ала отырып оның өзінің мінез құлқын ерекшелендіру және жалпы қоғамдағы сондай адамдарға тән ұқсастықтарды жинақтау болып табылады. Яғни осындай екі бағытта көркем өмір шындығын көркем түрде беру мен образды көркем бейнеге айналдыру бағытында типтендіру жүзеге асады екен. Типтендіру бұл реалистік өнерге тән ерекшелік дейміз, өйткені өмірдің шындығын көркем шығармаға әкелуде барынша толық жинақы түрде жүзеге асырылады. Орыстың Днепров, Сучков секілді ғалымдарының пікірінше, типтендіру өнердің реалистік арнада дамуының жоғары кезеңінде ғана байқалатын ерекшелік. Яғни типтендіру бұл реалистік өнерге тән заңдылық дейді. Өйткені кез келген өмір шындығын немесе кез келген бейнені көркем шығармаға алып келген кезде біз сол өмір шындығына тән құбылыстарды, ерекшеліктерді жинақтап береміз. Немесе сол бейнеге тән мінез құлық ерекшеліктерін, қимыл әрекет ерекшеліктерін жинақтап алып келеді екенбіз. Сол жағынан келгенде типтендіру бұл реализмге тән, реалистік өнерге тән заңдылық дейтініміз осы. Көркем әдебиетте көп жағдайда біз образды типтендіру дегенді іске асырамыз. Яғни образды типтендіру бұл әдеби туындыда кейіпкердің мінез ерекшелігін белгілі бір қоғамдық топқа тән белгі нышандар арқылы көрсету. Яғни мәселен өзіміздің көркем шығармада белгілі бір шаруа бейнесін сомдайтын болсақ, ол бейнеге біз сол қоғамда өмір сүріп жатқан барлық шаруа адамдарына, жұмыскер топтарға тән мінез құлықтарды көшіріп алып келеміз. Немесе
яғни жастар бейнесін алатын болсақ, бір осы қоғамдағы қазіргі жастарға тән мінез құлық ерекшеліктерін бір кейіпкердің бойына сомдайды екенбіз. Яғни бұл образды типтендіру дегенді ұғымды білдіреді. Образ тип жасаудың тәсілдері әдебиетте әртүрлі, соның біреуі портрет. Яғни портрет арқылы біз сол типке, сол кейіпкерге тән түр ерекшелігін көрсетеді екенбіз. Екінші ол мінездеу. Мінездеудің өзі тура жанама мінездеу болады. Яғни мінезде көп жағдайда образға тән, образ жасауда қолданылатын тәсіл бұл мінездеу. Яғни мінездеу арқылы біз белгілі бір адамдарға тән, белгілі бір қоғамдық әлеуметтік топтарға тән мінез құлық ерекшеліктерін ортақ жинақтап әкеліп бейне, көркем бейненің бойына саламыз. Осы жерде біз тура мінездеу жасауымыз мүмкін, яғни сол бейнені бет бейнесін толық кәдімгі тура сипаттап береміз. Мәселен, жаңағы Ұлжан бәйбіше ақсары келген сабырлы қалыпта қозғалатын деген сияқты вариантта жасайды екенбіз нұсқада. Екіншісі жанама мінездеу. Жанама мінездеу дәл жаңағы оның мінез құлқын бермейді, бірақ оның қолданған заттары, оның айналасындағы қоршаған ортаға тән ерекшеліктерді көрсете отырып, біз сол адамның бет бейнесін ашып бере аламыз екен. Мысалы, көбіне әдебиетте мынау Ғабит Мүсіреповтің осы тәсілді өте жақсы қолданғанын айтып жатады әдебиетшілер. Үшінші образ жасау тәсілі бұл кейіпкер тілі. Яғни кейіпкердің тілі де ол суреткердің шеберлігін көрсететін дүние. Яғни қандай адамға немесе қандай әлеуметтік топқа, халыққа, ұлтқа тән тілдік ерекшелікті дәл солай айнытпай бере алу, бұл да образ жасауда өте ұтымды тәсіл. Келесі психологиялық параллелизм, яғни табиғат пен адам бейнесінің немесе адам көңіл күйінің табиғат құбылыстарымен сәйкес келуі деген секілді үлгілер қолданып жатады. Және келесі бір тип жасаудың тәсілі ол диалог және монолог. Яғни диалог екі адамның өзара әңгімесі арқылы, өзара әңгімелесу барысында кейіпкердің ішкі дүниесі, мінез құлық ерекшелігі ашылып жатады. Және монолог арқылы, монолог көп жағдайда кейіпкердің жан дүниесіне хабар беріп, оның алдағы мақсат міндеттерін айқындайтын бір тәсіл ретінде қолданамыз. Жалпы тип жасауда осы мәселелерді айту жөн деп ойлаймын. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.